Бексейт ауылындағы фельдшерлік акушерлік пункттің ауданы 150 шаршы метрден асады. Нысанды салуға 148 миллион тенге бөлінді. Пайдалануға берілгеннен кейін мұнда жергілікті халыққа медициналық қызмет көрсетілетін болады. Также у нас в близлежащем села Бексейт. Сондай-ақ Бексейт ауылына жақын орналасқан біздің Новомихайловка ауылында фельдшерлік пункт салынады. Онда дәрігер, фельдшер, медбике және техникалық қызметкерлер бар. Фельдшерлік пункттің құрылысы маусым айында басталған. Қазір мұнда 7 маман жұмыс істеп жатыр. Бұл медициналық орталықта дәріхана, физиотерапия кабинеті, мейірбикелерге арналған кабинет, емдеу бөлмесі және анықтамалық кабинет болады. Барлық денсаулық сақтау мекемелері заманауи медициналық жабдықтармен қолданысқа беріледі. Зарина Кап, Наталья Айтова, Қуаныр Абдрахманов, жаңалықтар қызметі.